Сәлеметсіздер ме? Бағдарламадағы негізгі міндеттердің бірі оқушыларды сөйлесім әрекетінің түрлерін әлеуметтік ортада қолдана білуге үйрету. Осы видео сюжетте сөйлесім әрекеттерінің бірі оқылым дағдысына және бағдарламада көрсетілген оқу мақсаттарына оқылымды оқытудың әдіс-тәсілдеріне тоқталамыз. Оқылым дегеніміз не деген сұраққа ғылыми әдебиеттерде оқылым рецептивті дағдылар қатарына жатады және жазба тілдегі мәтінді түсінуді білдіреді деп анықтама берілген. Бағдарламада оқылым дағдылары тек мәтінді түсінумен шектелмейді. Мәтінді талдау, бағалау, өңдеу, ықшамдау дағдылары да жүзеге асады. Оқу бағдарламасында қамтылған оқылым дағдылары: мәтіндегі ақпаратты анықтау, стильдік ерекшеліктерді анықтау, көркем шығармаларды оқу, мәтіндерге салыстырмалы талдау жасау, қосымша ақпарат көздерінен алынған мәліметтерді оқу, өзіндік көзқарасын білдіру және бағалау. Мәтіндегі ақпаратты түсіну дағдысы функционалды сауаттылықты жүзеге асыру үшін таңдалған оқу мақсаттарынан тұрады. Оқушыларға деректері бар мәтін немесе тақырып бойынша схема, кесте, диаграмма беріледі. Оқушылар берілген ақпаратты талдап, баға беріп, өзіндік қорытынды жасауы керек. Стильдік ерекшеліктерді анықтау дағдысы оқушыларға стиль түрлерін таныстыратын оқу мақсаттарынан құралған. Әр сынып сайын оқушылар белгілі бір стиль түрін, олардың тілдік және жанрлық ерекшеліктерін меңгеріп отырады. Осыған сәйкес мәтіндерді талдау жұмыстарын жүргізеді және аталған стильдер бойынша мәтін құрастыра білу дағдыларын игереді. Яғни, аталған дағды оқылымның басқа мақсаттарымен және жазылым дағдыларымен тығыз байланыста берілген. Көркем шығармаларды оқу, әр түрлі жанрдағы көркем шығармаларды оқыту, қазақ әдебиетінің озық үлгілерімен таныстыру үшін берілген оқу мақсаттарынан тұрады. Әдетте оқушыларға көркем шығармалардан үзінділер беріледі. Оқушылардың тілдік деңгейіне байланысты түпнұсқалық мәтін немесе бейімделген мәтінді ұсынуға болады. Мәтіндерге салыстырмалы талдау жасау мәтіндердің тілдік ерекшеліктерінің құрылымын, рәсімделуін, мақсатты аудиторияға сай қызметін танытуға ұсынылған оқу мақсаттарынан тұрады. Оқу мақсаттарды жүзеге асыру үшін оқушыларға әр түрлі мәтіндер беріледі. Оқушылар мәтіндерге салыстырмалы талдау жасау отырып, тілдік ерекшелігін, тақырыбын, мақсатты аудиториясын, көтерілген мәселені анықтайды, талдайды, өзіндік қорытынды жасайды. Қосымша ақпарат көздерінен алынған мәліметтерді оқу, әр түрлі дерек көздерден алынған мәтіндерді оқу, негізгі мәтінмен салыстыру үшін берілген оқу мақсаттарынан тұрады. Оқушыларға тақырып бойынша газет, журнал, ғаламтор мәтіндері беріледі. Қосымша ақпарат көздерінен алынған мәтіндерді оқи отырып, қажетті ақпараттарды табады. Оқушылар ұқсастықтарды және қарама-қайшылықтарды анықтайды. Өзіндік көзқарасын білдіру және бағалау. Мәтінде көтерілген мәселе берілген ақпарат бойынша оқушының ойын жеткізе білу дағдысын қалыптастыруға арналған. Оқушылар тақырып бойынша үйренген сөздерін қолданып, мәтінде көтерілген мәселені шынайы өмірмен байланыстырады, баға береді, ойын дәлелдеп жеткізеді. Оқылым дағдыларын меңгерту үшін сабақ қандай кезеңдерден тұрады? Әр кезеңнің ерекшелігі неде? Оқылымның мақсаттарын қалай жүзеге асыруға болады? Оқылым дағдыларын жүзеге асыру сабағы 3 кезеңнен тұрады. Мәтін алды тапсырма, мәтінмен жұмыс тапсырмасы және мәтін соңы тапсырмасы. Әдетте мәтінмен жұмыстың 3 кезеңі бір сабақты толығымен қамтиды. Сабақ жоспарын құрған кезде осыны ескерген дұрыс. Мәтінді оқуға дайындық кезеңі оқушыға мәтінді қиындықсыз түсінуге септігін тегізеді. Сол себепті алдын ала дайындық тапсырмалары беріледі. Ол үшін мәтін тақырыбы бойынша ой шақыру, таныс емес сөздерді алдын ала үйрету, мәтін мазмұнын болжау сияқты тапсырмалар ұсынылады. Дария басы бұлақ тақырыбындағы сабақты қарастырып көрелік. Мұғалім алдымен оқу мақсаттарымен таныстырады. Оқу мақсаттарында мәтіндердің тақырып мен түрлерін салыстыру ұсынылған. Мұғалім алдымен тақырып бойынша ой бөлісу сұрақтарын қояды. Оқушылар жұпта немесе топта сұрақтарды оқып, ойларын айтады.
Талқылау аяқталған соң, мұғалім оқушылардың жауабын тыңдап, мәтіннен алынған тірек сөздердің мағынасын түсіндіреді. Мәтінмен жұмыс кезеңінде оқу мақсаттарына байланысты оқушылардың оқылым дағдыларын қалыптастыруға бағытталған тапсырмалар беріледі. Алғашқы тапсырмалар мәтіннің жалпы мазмұнын түсінуге бағытталса, кейінгі жаттығулар нақты ақпаратты табуға арналуы тиіс. Үшінші тапсырманы лексикалық немесе грамматикалық ұғымды меңгерту мақсаттарымен байланыстыруға болады. Дария басы бұлақ тақырыбындағы сабақтың жалғасын қарастырып көрейік. Оқу мақсаты мәтіндерді салыстыру болғандықтан, оқушылар алдымен әр мәтінді жеке оқып түсініп алады және мәтін бойынша жалпы мазмұнын түсінуге берілген сұрақтарға жауап береді. Егер мәтінде оқушыларға таныс емес сөздер кездессе, мұғалім түсіндіріп кетеді. Қосымша сұрақтар қойып, мәтіндерді толық түсінгенін тексереді. Мәтінмен жұмыстың екінші кезеңін қарастырып көрелік. Оқу мақсаттарына сай оқушылар мәтіндерді берілген сұрақтар бойынша салыстыруы қажет. Сұрақтар оқушылардан барынша нақты ақпараттарды, дәлелдерді табуды қажет етеді. Оқушылар мәтіндердің мазмұнымен алдын ала таныс болғандықтан сұрақтарға жауап береді және мәтіндерді салыстырады. Егер осы тапсырманы оқушыларға бірден берген болсақ, оқушы қиналар еді. Сол себепті мәтінмен жұмыс кезеңінде бір тапсырмамен шектелмеген дұрыс. Мәтіннен іріктелген ақпараттар немесе сөздерді қатыстыра отырып, талқылау сұрақтарын ұсынуға болады. Оқушылар мәтінге сүйеніп, өз ойын ортаға салады. Осы тапсырмадан кейін оқушыға айтылым, не жазылым бойынша басқа да тапсырмалар орындатуға болады. Дария басы бұлақ тақырыбы бойынша оқушылар мәтіндермен толық таныс болғандықтан, оқушыларға жазылым тапсырмасы ұсынылып отыр. Постер дайындауға құрылған жазылым тапсырмасы оқушылардан мәтіндерден барынша көп ақпараттарды қолдануды, шынайы өмірмен байланыс орнатуды қажет етеді. Яғни, оқылым дағдыларынан жазылым дағдыларына шығып отырмыз. Оқылым материалдары ретінде көптеген ресурстарды қолдануға болады. Атап айтсақ, оқулықтар, газет-журналдар, сөздіктер, энциклопедиялар, электронды кітаптар, ғаламтор материалдары, брошюралар, афишалар, тағы басқа материалдар. Ең бастысы, таңдалған материалдар тақырыпқа, оқушы жасы мен тілдік деңгейіне, оқу мақсаттарына сай болуы керек. Оқылым дағдысын жүзеге асыру бойынша ұсынылған тапсырмалар үлгісі осындай. Назарларыңызға рахмет.